Армысыздар, ардақты ағайын, қадірменді Қазспорт арнасының барша көрермендері, қайырлы кеш, кеш жарығы ағайын. Тараз Арена спорт сарайының ішінде қазір санаулы минуттардан кейін Қазақстан ұлттық лигасының бірінші турының соңғы матчы өтетін болады. Мұнда қазір Тараз және Қазхром командалары арасындағы кездесу өтпек. Тараз командасында бірінші орын алатын ешқандай мүмкіндік жоқ, бірақ дегенмен де ұпайлық қорды одан сайын көбейтіп алуға деген тамаша мүмкіндік бар. Ал Қазхром командасы да өз кезегінде жеңілістен көз ашпай келе жатыр. Сондықтан да Таразға қарсы өткен жылғы маусымның чемпионнан ұпай алуды көксейтіні анық. Ендеше мен Астанадағы әріптестерім, комментаторларға сөз кезегін беремін. Большое спасибо, Эрмухамед, за представление, за что рассказал о предматчевых раскладах. Последний день сегодняшнего игрового дня. Тарас против ТНК «Казхром». Видимо, что уже завершается предматчевая разминка команд. И состав волейбольного клуба из Хромтау. На ваших экранах Максим Амедов, Слободан Божич, Сречка Ристич, Стаскин Шарипов, Антон Плетнев, Станислав Каравацкий и Георгий Мамедов. Именно так будет выглядеть. Ну и далее. Кайрат Калинов, Антон Рубцов и Владимир Прокопьев. Так сказать, так будет выглядеть выбор для главного тренера Вячеслава Саралинова. Тех волейболистов, кто может у него появиться на площадке. У волейбольного клуба «Тарас» в принципе достаточно, наверное, все предсказуемо будет стартовым составом. Евгений Быхалов, Кайрат Байбеков, Галжан Кембаев, Нурдалет Асхаров, Марат Имангалиев, Жаксалык Лиулин, Руслан Потигенов, плюс Александр Дмитриев, Алексей Романко, Юрий Башкатов. Вот такие имена фигурируют в заявке Тараза на этот тур. Но если говорить о стартовом составе, да, вот он, Виктор Иванович Бекша, главный тренер волейбольного клуба «Тарас», то логично предположить, что с первых минут поединок в составе «Тарас» начнут Быхалов, Байбеков, Мангалиев, Тлеулин, Уркумбаев, Дмитриев, Роман. Ну, в принципе, достаточно все предсказуемо. И Вячеслав Розалинов. А, Вячеслав Саралинов, конечно же. Главный тренер волейбольного клуба ТНК «Казхром». В принципе, это привычно, когда матч с участием клуба, который представляет город, где, собственно говоря, проводятся игры тура, вынесен на самое позднее время. Это удобно и для местных болельщиков, которые, как здесь, в Тарасе, так и в других городах, собираются именно к последнему матчу. Это удобно. Кто-то может работать, у кого-то могут быть еще дела в течение светового дня. Ну а вечером ничто не мешает насладиться хорошим волейболом. Будем надеяться, что таковой нам команды в этой встрече продемонстрируют. Арман Калиев и Юлия Акулова будут обслуживать данный поединок. Ну а для вас на этом матче будут работать комментаторы Тимур Сулейменов и Уалихан Косынбай. Армысыздар, ардақты ағайын, Тараздағы Тараз Арена кешенде өтіп жатқан бәсекенің соңғы ойыны ұлттық лигасындағы Тараз және Қазхром командалары арасында өтетін матч. Жақсылық Тілеулиннің де қазір негізі құрамда алаңға өнер көрсететінін көріп отырмыз. Тараз командасы әзірше үш кездесу өткізді, Қазхромда үш кездесу өткізді және Тараз бір кездесуде жеңіске жетсе, міне алғашқы алтылық Тараз командасының он ешқандай өзгеріс жоқ екенін көріп отырмыз. Қазір сіздердің назарларыңызға айтып өтеді деп боламыз. Тараз командасы
кеше Динамо Қазығұртты ғана жеңді, оған дейін Алтай және Есіл командаларына жеңіліп қалған болатын. Ал Хром таудың Тас Хром командасы әзірге еншілерінде бірде бір жеңіс жоқ. Жағдайлары мүлдем нашар. Слободан Божичта, Сричко Ристичта, Қайрат Қалиновта команданың қатарында, Тараз командасының қатарында, құрамында да негізгі ойыншылар паркетте деп айтуға болады. Бұл бірінші номердегі Евгений Быхалов кешегі матчтың ең нәтижелі ойыншысы. Одан бөлік 13-ші номерде Алексей Романько да паркетте. 7-ші номерде Ғалым Үркімбаев, одан бөлік 12-ші номерде Александр Дмитриев, команданың ойын үйлестіруші. 9-ші номерде Марат Иманғалиев, 2-ші лектегі шабуылшы, және 13-ші номердегі Жақсылық Тілеулин. Кеше Жақсылық Динамо Қазығұрт командасына қарсы өткізген кездесуде өте жақсы бір ойын өткізген еді. Қазхром командасы 9-ші номерде шабуылда Қайрат Қалинов, 3-ші номерде ойын үйлестіруші команданың Владимир Прокофьев, 5-ші номерде Сречко Ристич. Бұл бірінші лектегі шабуылшылардың қатары еді. 18-ші номерде Слободан Божич, 13-ші номерде Антон Рубцов және 7-ші номерде Георгий Мамедов. Бұл да Қазхром командасының ойын үйлестіруші қызметін атқарады. Сонымен матчтың да басталуына дайынбыз. Георгий Мамедов допты ойынға асырып отыр. Бірінші лектен шабуыл және Антон Рубцов бұл жерде соққы бағыттаған еді Тараз командасының. Жоқ, 13-ші номердегі Алексей Романько соққы бағыттаған және Романконың соққысын қайтарып отыр. Марат Иманғалиевтің де қазір соққысын либера көтерді. Өте жақсы блок. Алыпқа кеткен екен Тілеулин және Дмитриев. Марат Иманғалиев үшеуі бірігіп блок қойған бұл жерде, алайда қолына тиіп доп паркетке түскен жоқ. Аут есеп 1-0. Бұл матчтағы алғашқы ұпайды Қазхром ойыншылары алып отыр және Георгий Мамедов қазір допты ойынға қосуға дайын. Георгийдің асырған добы Дмитриев, Жақсылық Тілеулин және екінші лекте қорғаныста өте жақсы ойнап жатыр. Қазхромдықтар шабуыл жасауға болады. Слободан Божич және бұл допты да қазір көтеріп отыр Тараз волейболшылар. Қайрат Қалинов, Қайрат Байбек үшін бұл қиындау емес. Марат Иманғалиев және орналасу кезінде қателесіп қалған екен Арман Қалиев осындай пәрменді көрсетіп отыр және есеп 1-1. Тараз командасы есепті теңестіріп отыр және 12-ші номердегі ойыншы Дмитриев, Александр Дмитриев топты ойынға асырады. Александрдың асырған добы Тасқын Шәріпов көтерді. Бірінші лекпен шабуыл. Қайрат Қалинов матч барысындағы өзінің бірінші ұпайын алып отыр. Есеп 2-1. Тараз командасының пайдасына. Слободан Божич өткен матчта командасының үздік ойыншы еді, ең нәтижелі ойыншы атанған, алайда команда жеңіске жеткен жоқ. Сричко Ристич топты ойынға ауысуға дайын. Сричконың асырған пасы Дмитриев, Жақсылық Тілеулин және паркеттің артқы бөлігіне түсірген секілді еді, алайда Арман Қалиев тағы да бұл жолы ұпайды Қазхром ойыншыларына беріп отыр. 3-1. Сричко Ристич допты ойынға қосуын жалғастырады. Ристичтің бағытталған добы Байбек көтерді. Жақсылық Тілеулин екінші мүмкіндігінен қазір Жақсылық есептегі айырманы қысқартты. 3-2 есеп. 3-2 дегенмен Қазхром алда. Марат Иманғалиевті көріп отырмыз, допты ойынға қосуға дайындалуда. Мараттың асырған добы. Бірінші лекпен шабуыл. Слободан Божич және ұпай қазір Таразға берді. Есеп 3-3. Тараз теңестіріп отыр. Слободан Божич қателескен екен осы бір жерде.
Да, посмотрите, какое упорное начало поединка. Практически ни одного розыгрыша, который бы не затянулся на какое-то время. Гагазрому, и вот такой вот накатистый удар от Слободана Божича. Ну, видно, что храмтаусы настроились на поединок. Владимир Прокофьев готовится подачу выполнять. Да, конечно, много сегодня в игре Тараса будет зависеть от того, насколько хорошо блоку получится противодействовать мощным ударам Слободана Божича. Если заработает в полной мере блок, если начнут накрывать удары Тлиулин, Кумбаев и прочие команды, то, конечно, у Казхрома атакующий потенциал резко уменьшится. Тлиулин, ответный подарок от Джаксилыка Тлиулина. Мяч ваут летает. 5-4, но ТНК Казхром выходит вперед в счете. Направлен. Хороший прием от Байбекова, тоже, наверное, нужно отметить. Практически не пришлось даже никуда в сторону, ни вперед, ни назад двигаться Дмитриеву. И это стало из главных причин успешной комбинации. Хотя не без вариантов для ТНК Казхром. Здесь все было. Дмитриев. Передача на Бухалова. Ну, видимо, было касание блока. Шесть-пять. Снова ошибка при подаче. Да Божич подавал вроде бы. Видно желание ТНК Казхром. Уже при подаче жизнь сопернику сложить, в данном случае только себе уже сделали. Быхалов. Он может очень неприятно соперника вести мяч в игру. Атака первым темпом. Очень четко Антон Рубцов. Семь-шесть. Да, посмотрите, какой ровный поединок у нас получается. Романко, мощный удар. Еще нужно поднимать площадку. Он приземлялся. Немного не поняли друг друга игроки Тараса, но все-таки не Мангалиев, а Дмитриев должен был адресовать передачу на товарища по команде. Но в итоге что получилось, то получилось. Быхалов пайп исполнял и пробил ваут. 8-6 на первый технический перерыв. Команду уходит с преимуществом храмтанского клуба в 2 очка. Показали нам последний розыгрыш. И неточный удар Евгения Быхалова. Поменьше времени потребовалось тренерскому штабу Тараса, чтобы донести свои мысли до подопечных. И Рубцов продолжает подавать. Дмитриев очень здорово поймал соперника. Никто из игроков ТНК Казхром по большому счету даже не шевельнулся после этой скидки. 7-8. Уркумбаев пошел подавать. И такой вот ответ находится у Рамтасов. Георгий Мамедов.
Просто зеркально все. Сделано не с точки зрения исполнения, а с точки зрения именно принятия решения. И снова Дмитрий. Что-то принципиально уже намечается противостояние между двумя связующими. Два раза подряд. Такой скидки вряд ли кто-то ожидал, ЦНК Каспром. Дмитриев подает. Хорошая подача от Александра Дмитриева. Ну, не получилось поднять. Вроде бы все правильно делали игроки Тарас, тройной блок. Они выстраивали, но не успели волейболисты до конца воссоединиться. И в итоге между рук блокирующих мяч проскользнул. 10-8. Сречко Ристич. Какая мощная подача. Романко. Возможности пробить сильно у него, наверное, не было. И зря Дмитриев за мячом потянулся. Там Быхалов уже был готов его обработать. Но в итоге 11-8 в пользу ТНК Костром. И снова берет тайм-аут. То есть команд в данном случае Виктор Иванович Бекша решил, что он нужен небольшой перерыв. Получится ли такая же классная подача у Встречка Ристича после этой паузы? Часто мы видим, когда берет перерыв тот или иной тренер, это может избить подающего с толку. Помягче подача, Байбеков очень здорово ее принял. И затем все остальное было делом техники. Когда такая хорошая доводка до связующего, конечно, у него очень большая вариация. В данном случае он выбрал вариант с атакой первым темпом исполнения Тлюина. Блок сработал. Да, по-моему, в лицо Тлюину мяч угодил. Сетку не перелетел. По переходящему мячу. Очень уверенно Евгений Быхалов, но опять же, тут стоит обратить внимание на то, что из очень непростой ситуации Дмитриев комбинацию сумел продолжить. Ну и Быхалов не сплоховал. Хорошо пробил. Тлеули. У него очень хорошая подача. Атака из зоны четвертого номера от Слободана Борича. 13-11. И Мангалиев.
Неудобно была ситуация для атаки. Вот такое вот продолжение. Мяч в площадке не попадает. 14-11. Как же собрано, дисциплинированно проводит начало встречи ТНК Каскоп. Бухалов аут. Аут, это 15-11. Стал дожидаться тренерский штаб Тараса второго технического перерыва. Уже сейчас берет он тайм-аут. Все-таки надеются игроки Тараса и тренеры, что получится им отыграть это отставание. Будет, конечно, очень непросто по той игре, которую показывает сейчас ТНК «Каскром». Очень собрано, повторюсь, действует клуб из Хромтау. Но в волейболе бывали не такие спасения, не такие отставания отыгрывались. Сейчас, конечно, очень важный розыгрыш для Тараса. Романко. Отличный удар. 12-15. Ну и вывели его на атакующую позицию тоже партнеры. Неплохо. И сам Романко у нас готовится подавать. 16-12. Все-таки ТНК «Каскром» ничего так просто не отдает. Каждый розыгрыш. Максимальная концентрация. Антон Рубцов первым темпом завершает очередной розыгрыш в пользу Хромтауского клуба. 16-12. Хорошее преимущество на втором техническом перерыве. Вячеслав Зиранин, шагер Тераказар, 7-4 техникалық таймал қадашет отыр. 16-12 өте жақсы басқыр. Саралинов, Қасықша Шарыпызға жеке сауықтар беріп жатқан көріп отырмыз. Аяқ алысы жаман емес «Каскром» командасының. Қайрат Қалиынов, Срешко Ресич, Слободан Божич. Осы команданың сапында өнер көрсетеді. Ал Бұйқаловтар қазір өзінің бабына әлі ене алмай жатқан секілді. Слободан Божич лопты ойынға қосатын болады. Божичтің асырған пасы. Біріншілікпен шабуыл Бұйқалов және 2-1 қарсыласының бұлығына тап болып отыр. Антон Рубцовпен бұл жерде 3-ші номердегі Владимир Прокопьев өте әдемі блок қойған екен. 17-12. Тараз командасы жеңіліп жатыр. Слободан Божич тағы да допты көтерді. Біріншілікпен шабуыл және енді шабуылды аяқтап отыр Алексей Романько. Тараз командасының екінші лектегі шабуылшысы. Осылайша есептегі айырмада қысқарды. 17-13. Алға қазір Үркімбаев бірінші номердегі ойыншыға көтерем дегендей белгі беріп отыр. Бұйқаловтың добы эйс емес. «Каскромның» еншісіне жазылды. 18-13. 5 доп айырмасын әзірше қонақтар деп айтсақ бола шығар. Өйткені Тараз аренада өтіп жатыр. Тараз өз алаңында өнер көрсетіп жатыр. Антон Рубцевтің асырған добы Қайрат Байбек үшін қиын болса да қайтар. Екіншісі қойынан шабуыл және аут қателесті. Алексей Романько осы бір шабуылды аяқтар кезде. 19-13. Хромтаулықтар алда келе жатыр. Алматыдан кеше 3-0 есебімен жеңіліп қалған еді. Өте жақсы соққы болады. Алайда паркетке түскен жоқ. Антон Рубцов топты ойынға қосқан.
14-19 5 ұпай айырмашылығы бар және Үркімбаевтың қазір допты ойынға қосқан сәті бірінші лекпен шабуыл Марат Иманғалиев пен Александр Дмитриев жақсы блок қосып қойған екен есептегі айырма тағы да қысқарды Ғалым Үркімбаев болса, екінші мәрте қазір көпті ойынға қосуға дайындалуда. Ғалымның асырған пасы Слободан Божич. Қабылдау өзде қателес. Дегенмен бұл эпизод соңына дейін ойнау көрек. Марат Иманғалиев бірінші лектен шабу. Жақсылық Леонид осы бір көтерілген допты шегедей қадады. Және тайм-аут Вячеслав Саралинов қазір тайм-аут алып отыр. ТНК «Газхром» командасының бас бапкері. Бұл түсінікті де тайм-аут, өйткені команданың ойыны жүріп жатқан жоқ. Ал қарсылас команда болса, ұпайды аздап болса да қысқарды жатыр. Қазір Саралиевтің кеңесін тыңдайық. Тайм-аутқа берілгенде уақыты аяқталды 19:16 ТНК «Қазхром» командасы алды және Ғалым Үркімбаев үшінші мәрте допты ойынға сәтті қосып отыр Тасқын Шәріпов көтерді Слободан Божич емес Ричко Ристич шабуылды сәтті аяқтады 20-16 Газхром командасының пайдасына Георгий Мамедов емес Владимир Прокофьев қазір жоқ Георгий Мамедов допты ойынға қосады екен Мамедовтың асырған добы Қайрат Байбек қайтарып отыр екіншісі қойынан шабуыл өте жақсы Алексей Романько түйіндеп отыр бұл шабуылды 17-20 Александр Дмитриев Александрдың ақырын ғана асырған добы бірақ Тасқын Шәріпов осында дәрен қайтады қазір блок қойған бірақ Сречко Ристич бұл блокты да бұзып жарып отыр 21-17 21-17 Сречко Ристичтің өзі допты ойынға асырады қазір Сербиялық шабуылшы жойқын соққысымен қосқанын көріп отырмыз. Жаслан Тілеулиннің добын қарсыластар көтеріп отыр. Қайрат Қалинов ақырын ғана соққы бағыттаған блок. Тараз командасының блогы Алексей Романько және Жаслан Тілеулин Марат Иманғалиев үшеулеп жүріп. Бұл Қайрат Қалиновтың бағыттаған соққысын қайтарып отыр. 21-18. Марат Иманғалиев допты ойынға асыратын болады осы бір эпизодта Руслан Тілеулин мен Алексей Романько қойған екен тосқауылды Мараттың асырған добы бірінші лекпен шабуыл жасауға болады дәл солай және Слободан Божич блок аут 22-18 Газхром командасының пайдасына Владимир Прокопьев допты ойынға асырады. Қазхром командасының ойын үйлестіруші пастың бәрін осы жігіт беруде. Бірақ Марат Иманғалиев көтерді. Жасылады Тілеулин блок аут. 19-22. Жасыланның матч барысындағы 4-ші ұпайы бұл. Дегенмен әлі де болса командасына көмектесе алар емес мұнша ұпаймен де Жасылан Жасыланның өзі қазір допты ойынға асырады Тілеуін бақтаған доп ортан асқан жоқ 23-19 Қайрат Қалиновтың допты ойынға қосу үшін кетіп бара жатқанын көріп отырмыз
Қайраттың асырған добы Дмитриев, Ғалым Үркінбаев болса болды. Сәтті аяқтады. 20-да 23 үш ұпай бар айырмашылық. Сречко Ристичті көрсетіп отыр. Әзірше ТНК Қазхром командасының сапындағы үздік ойыншылардың бірі Алексей Романько. Алексейдің асырған добы Тасқын Шәріпов көтеріп отыр. Екінші сызық бойынан шабуыл Сречко Ристич болған еді. Қарсы шабуыл Бұхалов. Бұхалов есептегі айырманы екі допқа дейін қысқартты. 21-де 23. Қазір Бұхалов бағыттаған соққыны Антон Рубцов та Владимир Прокопьев те қайтара алған жоқ. Алексей Романько бұтты ойынға қосатын болады. Екінші мәрте Тасқын Шәріпов қателесіп қалуға шақ қалған еді. Алайда Қайрат Қалменов көтерді. Дегенмен де Слободан Божич қателесіп қалды. 23-22 және осы бір сәтте Вячеслав Саралинов тағы да тайм-аут алып отыр. Ну что, нас ожидает, видимо, очень интересная развязка. Минимальное преимущество одной из команд всегда располагает к небольшому триллеру. Ну и получится ли у ТНК «Газпром» удержать это минимальное преимущество? Пока что один шаг к этому направлению сделан, причем шаг достаточно большой. Слободан Божич, и пошел он подавать, видимо. Два сетбола в распоряжении у хромтауского клуба. Блок, и это 25-22. Завелись-то игроки ТНК «Казхром». Да, классную партию, конечно, они продемонстрировали. Причем, на что стоит обратить внимание, то как они собрано действовали в очень многих розыгрышах. То есть практически не было глупых, невынужденных ошибок. Шансы свои пытались использовать по максимуму. И в концовке, опять же, когда вроде бы Тарас подобрался по счету, не запаниковали, не занервничали и додавились соперника. Но, с другой стороны, Тарас команда тоже с характером умеет, и она собирается, даже когда матч складывается не самым удачным образом. Так что хорошая такая заправка была в первой партии, и все включает то, что и весь поединок будет чрезвычайно интересным. Пока что мы смотрим хайлайт с первого сета, видим только. Обманывал защиту соперника Дмитриев, как на это отвечал Георгий Мамедов. И снова Дмитриев, снова скидка. Конечно, есть Тарас, за счет чего прибавлять. Очень хорошая атакующая сила подобрана в составе чемпионов Казахстана. И Мангалиев многоопытный, и Романко очень сильный диагональный, и Евгений Бухалов капитан команды. С другой стороны, ведь и у ТНК «Казхром», если задуматься, то есть тоже кому сыграть в атаке. Так что все интересно даже без Максима Мамедова у «Казхрома».
есть Божич, есть Сречко Ристич. И плюс Георгий Мамедов очень здорово пока что обманывает защиту построения Тарана. Дмитриев подает. Начало второй партии. Блокаут 1-0. Вот то, о чем, наверное, тоже стоит поговорить, то, как ТНК «Газпром» грамотно использует свой момент. То есть, да, двойной блок успел переместиться у Тараза, но зато от рук блокирующих можно послать мяч в аут. Против тройного блока нет, не получилось у него пробить мощно, но этого было достаточно. Видимо, кто-то из игроков на блоке задел сетку. 1-1. Едва ли не самый затяжной розыгрыш в этом поединке мы наблюдали. И он завершился в пользу Тараза. Может быть, и психологическое какое-то преимущество тоже команда Виктора Бекша извлечет из этого. Марат и Мангалиев на подаче. Не самая удачная доводка, да, по большому счету ее и не получилось. Но опять же, от рук блокирующих мы видим, что мяч улетает. Вау! 2-1. А очень разумно играют в таких непростых ситуациях волейболисты ТНК «Газпром». То есть не на силу полагаются где-то. И на хитрость, и на неожиданные решения. Классная подача. И здорово. Мамедов обманул в оборону. То есть, посмотрите, как он адресовал мяч на 4-го номера. И по большому счету даже сопротивления в виде блока никакого. Там товарищ по команде не испытывал, куда пробивал, не успел я рассмотреть. 3-1. ТНК «Газпром» за здоровье начинает и второй сет. Еще один момент, о котором тоже стоит упомянуть, это то, что очень энергозатратными получаются для Тараза игры в этом туре. То есть всю ему предшествовал матч за Суперкубок в 5 партиях против Атера, потом были сражения с Есилем, с Атерау еще раз 5 партий сгоняли подопечные Виктора Бекша. Так что, может быть, и сил не так много осталось в Таразе. «Газпром» командасының осы доданың аяғына қарай 2-ші бірдемі ашылған секілді. Өйткені Таразды қазір бірінші сеттің қорытындысы бойынша жеңді, ал екінші сеттің қорытындысы бойынша да алда тұр. Және осы бір жерде Виктор Бекша тайм-аут алған еді. Тайм-аут қазір паркет қожайындарына қалай көмектеседі екен, оны алдағы уақытта білетін боламыз. Владимир Прокопьев. Өте жүріп соқты, алайда аут болып отыр. 4-2. Жасылан Тілеулиннің допты ойынға қосу үшін бара жатқан көріп отырмыз. Енді екінші кезеңнен бастап жағдайды дұрыстау керек. Әйтпесе, үшінші кезеңге тіпті іс насырға шалып кетуі де мүмкін. Жасылан Тілеулиннің добы торға тиді. Тұрмыс болғанда біз нетбол деуші едік. Бұл жерде де айтуға болатын шығар. Аут 5-2. «Газпромның» пайдасына. Евгений Байхаловты көрсетіп отыр. Байхаловтың да қазір өнері жанкүйерлердің көңілінен шығып жатқан жоқ. Ғалым Үркімбаев та сәтті ойнап жатыр деп айта алмаймыз. Қайрат Қанинтің асырған добы. Бірінші лекпен шабу. Допты құтқарып қала алды дегенмен аут. Бұл жерде Слободан Божич болу керек. Егер қателеспесем, бізге Антон Рубцевті көрсетіп отыр. Антонның қолынан доп аутқа кетті. 3-5. Алексей Романько допты
Ойынға асырады. Алексейдің асырған добы Тасқын Шәріпов көтеріп отыр. Екіншісі қойдан шабуыл және Қайрат Қалиевтің бұл соққысы айдалаға кетіп отыр екен. 5-4. Тараз командасы Таразыда көрсеткішті бір ұпайға дейін қысқарта білді. Міне осы бір эпизод кезінде Георгий Маметов көтерді да қашып кетті. Шабылдаушы ойыншыға кедергі жасамау үшін ал Тасқын Шәріпов қазір топты ыңғайсыздауға алды. Тараз басын теңестіруге мүмкіндік және Евгений Бұқалов бұл мүмкіндікті мүлт жіберіп отырған жоқ. Тараз басын тең 5-5. Тараздықтар есепті теңестірді. Алексей Романько допты ойынға қосып жатқан жайы бар. Бірінші лекпен шабуыл. Слободан Божич. Слободан да қазір тәп-тәуір өнер көрсетіп жатыр. 6-5 қайтадан Қазқұрым алда. Өте жақсы бірінші соққы. Божич екен бұзылды допты ойынға асырған. 7-5. 7-5 Қазхром командасының пайдасына. Слободан Божич болса, екінші мүмкіндігінен қазір допты ойынға қосады. Екінші мүмкіндігінде Божич өте сәтті және блок жақсы жұмыстаған еді. Георгий Маметов пен Антон Рубцовтың блогы, бірақ өкінішке қарай аутқа кетіп отыр. 6-7. Евгений Бұқалов. Бұқаловтың асырған добын Тасқын Шәріпов қайтарып отыр. Бірінші лекпен шабуыл. Бұл оқ қайғастыра беру керек. Таразыласы қайта дәптек. Тасқын Шәріповтың қайтарған добын әріптестері ары қарай алып кете алмады. 7-7 және Шәріпов өз әріптестерін қайрауда. Евгений Бұқаловтың тағы да бір асырған добы. Міне енді бірінші лекпен шабуыл. Антон Рубцов болған еді. Қарсы шабуыл. Блок аут. Екінші кезең барысында Тараз алғашқы мәрте алға шығып отыр. 8-7 және техникалық тайм аут. Тараз командасы жетіп отыр. Быстрые мячи, высокие, не бьет под себя. Высокие чуть позже. Я знаю, это же не на блоке вытащил. Виктор Бекша. Нұсқаулықтарын берді қазір өзінің шәкірттеріне және матчты ары қарай асықпай, аптықпай өз ойындарымен жалғастырды. Евгений Бұқалов. Бұқаловтың асырған добы Сречко Ристич қайтарды. Екінші берер лектен Қайрат Қалиев. Жақтай алған жоқ допты. Ыңғайсыздау көтеріп берді бұл жерге Георгий Маметов. Және бұл допқа Қайраттың жетуі де қиындау болды. 9-7 Тараз алда. Осы бір жерде қолының ұшымен ғана оның үстіне сызықты басып кетпейін деп Қайрат тепе-теңнің сақтағысы келген еді. Бірақ бәрібір болмады. Евгений Бұқалов осы бір әуе допшының асырған добынан кейін Тараз алға шығып отыр. Тағы да Бұқалов. Тағы да Қайрат Қалиев. Бұл жолы, Қайрат шабуылын аяқтады. Допты қадап тұрып ұрды.
8-де 9. Антон Рубцов допты ойынға қосуға дайындалып жатыр екен. Хромталықтар бірінші комбинацияны ойынға сұрады. Қайрат Байбеш көтерді бірінші лекпен шабуыл. Ғалым Үркінбаевтың добы еді. Бұл жерде Слободан Божич қателесті деген пәрменді көріп отырмыз. Арман Қалиев тарапынан доп осылайша тарасықтарға берілді. Онда 8. Ғалым Үркінбаев. Ғалымның асырған добы бірінші лекпен шабуыл жасауға болады. Дәл солай Сричко Ристич шабуылды аяқтап отыр қазір. 9-10. Жамбылдық жігіттер бір доп айырмашылығымен алға шығып отыр. Дегенмен мұның өзі қауіптірек. Георгий Мамедов асырған еді допты. Артқы жақырай бұл жерден Алексей Романько шабуылға шықсам енді міне жауап. Хромталықтардан қиын емес. Марат Иманғалиевтің соққысы өте мықты. Мараттың соққысын бүгінгі матч барысында қайтаруда оңай болмай тұр. 11-9 Марат Иманғалиев 4-ші ұпайын алған екен. Александр Дмитриев допты ойынға қосу кезінде қателесіп отыр. Бұл қарсыласқа сый деген сөз. 10-11 Сричко Ристич. Сричконың жойқын соққысын Қайрат Байбеков қайтарып отыр. Арғы арық сызықтанда Марат Иманғалиев мықты екенін дәлелдеп отыр. 12-10. Міне қараңыздар, бұл жерде 2-1 блок болған Владимир Прокопьев және Слободан Божич. Алайда Марат блоктың жанынан ұрған екен. Божичтың добына да қазір Алексей Романько мен Жасман Тілеуінен блок қойып тастап отыр. 13-10. Тайм-аут. Вячеслав Саралейнов алған шығар шамасы осы тайм-аутты. Вот мы сюда пришли все думать, опять начинают приманить на него. Өз ойындарыңды ойнаңдар дейді Вячеслав Саралинов. Расында қазір Газпром командасы бірінші кезеңдегі секілді өз ойындарын ойнаса алдыға шығатын мүмкін жағдайларын жақсартады. Марат Иманғалиев есеп 13-10 Тараздың пайдасына. Иманғалиев гол асырады. Сричко Ристич қайтарып отыр. Бірінші лекпен шабуыл Қайрат Қалинов. 11-3. Блок-аут болған Владимир Прокопьев. Прокопьевтің асырған соққысы да жойқын емес. Бірінші лекпен Жасман Тілеулин. Жақсы бір шабуылды аяқтады және Арман Қалиев Тараз командасына ұпайды беріп отыр. 14-11. Жасланның өзі допты ойынға асырады. Өте жолқы соққа. Тілеуінен тарапынан орындалған. Алайда паркетке түскен жоқ. 12-14. Екі ұпай басымдықты әулі аталық әуетопшылар сақтап отыр. Осы бір жерде
Сричко Рисич, те Слободан Божич, те Гурботор Кайрат Калин, Тенас Раган Доба, Кутерде, Браншлик Пен, Евгений Пыхалов. Пыхалов, Кабундай, Мунтик Бирми, Укерек. Бирма, он да бетте, упай алты деген сөз, Тараз Гамандас. 15-12, екінші. Техникалық таймаутқа жету үшін жамбылдық жігіттер қазір бір ұпай алу керек. Алексей Романько. Екінші сызықтан шабуылдады. Қайрат Байбек көтеріп отыр. Александр Дмитриевтің көтерген соққысы және. Евгений Бұхаловтың добынан кейін блок аут есеп. 16-12 Тараз командасының пайдасына осылайша қазір Виктор Бекша шәкірттері екінші техникалық таймаутқа 4 топ басымен шығып отыр. Виктор Бекша бірден ғана нұсқаулықтан бер ойыншыларын паркетке жіберіп отыр. Алексей Романько допты ойынға қосуын жалғастырады. Алексейдің асырған добын Ричич көтерді, Слободан Божич және аут. Аут болған секілдеді, бірақ бұл жерде Арман Қалиев басқаша шешім шығарып отыр. Бір мүмкін біреудің қолына тиіп кеткен шығар. Торға жақын орналасқан бас сүреші. Біз әрине дауласа алмаймыз. 13-16. Осы бір жерде Георгий Мамедовқа түсіндіріп отыр. Слободан Божич. Божич жойқын соққысы топты сақтап қалу керек. Бірақ бұл жерде Антон Рубцов асықпай ақырын ғана топты қарсыластың ғайып алаңына түсіре салды. 14-16. Қазхром ояна бастады. Александр Дмитриев бірден допты қарсыластың айбалаңына қалсай салғысы келген еді. Божичтің өте жақсы бір соққысы. 15-16. Әлгі бір Тараздың басымдығынан ештеңе де көрінбей қалды, білінбей қалды. Байбек ұмтылған бұл допқа, бірақ Қайрат қайтара алмады. Тайм-аут Виктор Бекша алып отыр. Ойыншыларын сабырға шақыру үшін ғана алған шығар. Тайм-аутты Виктор Бекша айтпесе, тындырып та ештеңе айтқан жоқ бұл жерде бас бапкер. 15-16 Слободан Божич. Бұл жолы Божич ақырына асылды. Бұғалы блок аут. 17-15. Бұғаловтың соққысынан кейін Тараз алға шықты. Міне. Александр Дмитриев жақсы көтеріп берді. Алла қазір аут. Бұғалов. Төрешмен келіспейді, бірақ бұл жерде қайталауды көру керек еді анықтау үшін. Міне, көрейік. Бұл қайталаудан біз айта алмаймыз. Антон Рубцов. Антонның асырған добын Бұхалов қайтарды. Ары қарай және соққы. Ойынды жалғастыру керек. Георгий Мамедов блок-аут. Болмайтын жерден Георгий Мамедов ұпай алып кетті. Таразы басы тең. Таразы басы тең.
Марат Иманғалиевтің да жанарымен жер жұқтырған сәтін көріп отырмыз. Қазір бір серпіліс керек Тараз командасына. Бапкердің бе әлде ойыншыларында тағы да екіншісі бойдан шабуыл. Алексей Романько сәтті аяқтады. Блок аут 18-17. Сричко Ристич пен Владимир Прокопьев тосқауылға шыққан еді. Ғалым Үркінбаев 18-17. Үркінбаевтың асырған добы. Сричко Ристич блок. Екінші мәрте Ристич. 4-1 ғой бұл жерде. Бір емес 3-1 дей блок. Оның үстіне ойын үлестіру үшін неге екінші мәрте осы Сричкоға көтерді. Жауып тұрған көріп тұрды. Жақсылық мәулен бар еді бұл жерде. Александр Дмитриев та блокқа шықты. Шешімі түсініксіз. 19-17. Сричко Ристичқа әлгі бір жерде қалай соққы бағыттау керегін үйретті. Вячеслав Сералинов міне осы бір жерде бірінші мүмкіндігінде, бұл екінші мүмкіндігі екен, Александр Дмитриевтің қолына тиіп дуп кортқа түсті. Паркетке түсті. 19-17. Ғалым Үркінбаев допты ойынға асырады. Ғалымның асырған добы Сричко көтеріп отыр. Тағы да жауап тастады. Георгий Момент шамал бері қарап қараса да болатын еді ғой. 20-17 әрине. Таразға бүйрегіміз бұрып отырған жоқ. Дегенмен қызық ойын көргіміз келіп жатыр. Сондықтан да элементарды жерде болмайтын жерде Георгий Маметов бұл жерде енді Сричко Ристичте басқаша соққы бағыттауына болатын еді. Бірақ Георгий Маметов қайта-қайта жабып тұрған зонаға допты көтеріп жатыр. Міне ауыстырды шабуылды. Бірақ бұл жерде де Қайрат Қалиевтің добын Марат Иманғалиев пен Жасұлан Тілеулин жауып тастады. 21-17. Марат Иманғалиевтің жүзіне қайтадан күлкі өріле бастаған секілді. Ойыншы алмасып жатыр. Қазір Қазхром командасының сапында 3-3 номерде ойнаған Владимир Прокопьевтің орнына Антон Плетнев келді. Ал бізге қайталан Қайрат Қалиевтің соққы бағыттаған сәттегі тосқауылды көрсетіп отыр. Ғалым Үркінбаев басырған доп аут. Ғалымның арқасында Тараз командасы 4 ұпай алып алды. Мұның өзі жаман емес әрине. 18-21. 13-ші номерде қазір Антон Рубцов допты ойынға қосу керек. Георгий Маметовқа келіп қалған екен. Кезек Георгийдің асырған добы және Александр Дмитриевтің әрекетін қараңыздар осы бір жерде. Ешкімге білдірмей қарсыластарына да әріптестеріне де допты қарсы паркетке оп-оңай ғана өткізді. 22-18 Тараз командасы алда 4 ұпай айырмашылығымен. Маметов жақсы бірінші демімен шабуыл. Бірінші демді Антон Плетнев қолдады және шабуылы жақсы аяқтады. 18-22. Александр Дмитриев қарсылас команда сапынан допты ойынға қосқан. Қазір Сричко Ристич. Сричконың асырған добы тордан өткен жоқ. 23-19. Міне 4 ұпай басымдығымен Тараз әлі де алда тұр. Тайм аут. Вячеслав Саралинов жоқ, тайм аут емес, ойыншы алмасты. Владимир Прокопьев қазір қайтадан паркетке кіріп отыр. Антон Плетнев болса алаңдағы орнын тастап кетті. Марат Иманғалиев бірінші лекпен шабуыл және Жасұлан Тілеулин жақсы бір блогы. 12-ші номерде қазір бізге
Тараз командасының сапындағы Александр Дмитриевті көрсеткен. Негізі Жасұлан Тілеуіннің қолына тиіп кеткен секілді еді. Ақырын ғана Бәйбек жетті. Александр Дмитриев осылай сол қолымен соққы бағыттап екінші кезеңді де аяқтады. Міне, құрметті көрермендер, Қазхром және Тараз командалары арасындағы кездесудің екі кезеңі артта қалып отыр. Әзірше есеп 1-1. Бірінші кезеңді батыс қазақстандық команда 25-22 есебімен жеңген еді, ал екінші кезеңді 19-25 есебімен Тараз командасы жеңіп отыр. Всегда большое количество повторов по итогам партии. Все-таки ближе к концовке ТНК «Казхром» немного отпустился. То есть команда поняла, что, скорее всего, по счету уже не добраться. И решили закумулировать силу и энергию. Волейболисты ТНК «Казхром» на оставшиеся сеты. Конечно, это им пригодится. Конечно, очень большое значение будет иметь то, как команды будут играть именно в начале следующего игрового отрезка. Как получится у них войти в игру. Не просто будет и для тех, и для других. Для первых мы имеем в виду победителей предыдущего сета игроков. Тараза, что может наступить какое-то успокоение, расслабленность даже некоторая. Для вторых, все дело в том, что после проигранного сета, конечно, всегда непросто обретать заново игровой ритм. Так что первые розыгрыши, они должны дать нам ответы на многие-многие вопросы. Георгий Мамедов на подаче, связующий волейбольного клуба ТНК «Казхром». И проходит атака первым темпом. Джаксалык Тлеулин. Хорошо пробил. И справедливости ради особого сопротивления блок соперника ему не оказывал. Дмитриев очень непростой мяч поднимает. Ответный пайп и чудеса в защите демонстрировали обе команды, но затем Таскан Шарипов с очень непростым ударом все-таки не совладал. 2-0, да, говорил я о том, что очень важно, у кого будет все складываться получше в начале партии. Пока что в пользу Тараза. Дела идут, но сработал блок неплохо, Роман Коэтлиулин. Здесь блок смягчил атаку, но нет, не получилось затем у Байбекова оставить мяч в игре. 1-2. Трудовой розыгрыш забирает ТНК «Казхром». Какая подача неудачная. 3-1. Но это опять же вопрос о том, хватит ли концентрации и внимания той или иной команде.
вот еще одна невынужденная ошибка в исполнении игроков хромтавского клуба. Это Слободан Божич так серьезно ошибся при выполнении удара и берет сразу же после этого Вячеслав Саралинов тайм-аут. Почувствовал, что что-то не заладилось в действиях его подопечных. Ну и интересно послушать, что же сейчас он им посоветует. Да, вот он, последний игровой эпизод. Неточный удар от Божича. Справедливости ради, тут очень своевременно переместились блокирующие, и двойной блок полноценный вырос на его пути. Леулин и Романко выстраивали защитную стену, которую пытался обвести Божич, не получилось. Хорошая подача. Приятно было. Траектория полета мяча. Блок мяч цепляет. Леулин. Все как под копирку. То, что было в первом розыгрыше этого сета, то же самое. Сейчас разыграли волейболист Тараза. По усте и по точке, в которой находился наносивший удар волейболист. Пошли замены у ТНК «Костров». Ну что изменится сейчас? Даже примерно ту же зону пробил Люли. Еле как подняли мяч после очередной непростой подачи Марата Имангалиева. Хромтавцы, но после этого все-таки получилось у них разогнать комбинацию. Ну, здесь, наверное, и блок мог получше сыграть. Такие особых вариантов для развития атаки, кроме передачи в зону 4 номера, и не прочитывалось. Божич мощно пробивает Байбеков. Не вышло у либера Тараза мяч поднять. Но опять же, обратите внимание, что через сопротивление наносил удар Божич. И Байбеков, он ситуативно по месту очень правильно все делал. Ну, не получил в данном случае мяч поднять просто. А, но трудности были у ТНК «Костров». На труп блокирующих Быхалов приносит Таразу 6 очко в этой партии. И видно, что хорошее настроение у хозяев площадки. Несвоевременная, конечно, это ошибка, потому что Тарась наверняка чувствует, что соперник чуть-чуть отпускает, что нужно внимательнее в этих розыгрышах действовать, и такие подачи, и такие передачи они не слишком вдохновляют. Но после этого Уркумбаев на блоке приносит пачку, да, раз не получилось в атаке заработать, его так в защите вышло. 7-4. Дмитрий, как же здорово в обороне, он мяч зацепил. Но у Быхалова не было вариантов мощно пробить. Божич! Касание блока, и затем мяч улетает. Вау. Да, не воздалось Дмитриеву за старание. А ведь действовал в защите он очень-очень здорово. Что? Thank you.
очередная Дмитриева проходит. 8-5 на первый технический перерыв. Тарас уходит с преимуществом 3 очка. Аяқталды. Үшінші кезеңнің және Тараз командасы алда 5-3 есебімен 3 ұпай айырмашылығымен паркет қожайындары алда келе жатыр. Сонымен матч ары қарай жалғасады. Әзірше Тараз командасының сапында Жақсылық тілеуінімен Евгений Бұрхаловтың өнері көмірден шығып отыр. Бірінші қарқынан шабу Бұрхалов шығып нокдаунға түсіп қалды. Слободан Божичтың соққысынан кейін 6-8. Антон Плетнев шыққан екен паркетке. Қазхром командасы сапында Плетневтің асырған добы, алайда паркетке түскен жоқ. 9-6. Жарты метрді ялып қазеткен екен. Қалым Мүркінбаев. Қалымның асырған тобы ауыр. 7-9. Виктор Бекша қазір Қалымның өзіне жеке бір ұсқаулықтар беріп отыр осы бір жерде. Ауыпқа кеткен ешқандай да күмәнсіз. Георгий Мамедов. Қазхром командасының ойын елестірушісі. Допты ойынға асырады. Георгийдің асырған добы. Дмитриев артқа қарай өте жақсы көтеріп жіберді бұл жерде. Алайда Роман Ковас шабуылды аяқтаған жоқ. Ал Қайрат Қанинов соққысынан кейін де допты ойынды жалғастыра беру керек. Мамедов, Қалинов. Екінші мүмкіндігінен Жақсылық Тілеулин мен Марат Иманғалиев Қайрат Қалиновтың соққысын жауып үлгерді. 10-8. 10-8 қазір. Александр Дмитриевтің асырған добы өте жойқын. Слободан Божичқа беріп жатыр. Біріншіліктен қарқы шабуыл. Алайда Антон Рубцовтың добы қарсыластың айып алаңына өте қойған жоқ. 11-7, 4 ұпаймен Тараз алға шығып отыр. Александр Дмитриев допты ойынға асыруын жалғастыруда. Александрдың екінші соққысы өкінішке қарай аутқа кетіп отыр. 8-11. Және 8-ші нөмірде қазір паркетке Олег Кондратенко шыққан отырмыз. Бірақ біз байқаған жоқпыз ол ойыншылардың паркетке шыққанын. Жақсылық Тілеулиннің бірінші қарқыны өте жақсы. 12-8. Міне осы 8-ші нөмірдегі 27 жастағы шабуылшы Қазхром командасы сапында қазір өнер көрсетіп жатыр екен. Марат Иманғалиев топты ойынға асырады. Мараттың асылған добы біріншілікпен шабу және Слободан Божич. Бұл допты қарсыластың айбалаңына қадап тұр бұрды. 9-12 есеп. Антон Рубцов топты ойынға қосуға дайындалуда. Жақсылық Тілеулин үлгере алмай қалған екен. Ал Алексей Романконың қойған бір ғана блогын бұзып өтті. Өте жақсы біріншілік, алайда
жақсылық тілеуіне. Қолын сәтті қойып үлгере алмады. Барлығын жақсы ұйымдастырып берді Дмитрий Александр Дмитриев. Алайда жақсылық тілеулін шабуылды аяқтай алған жоқ. Антон Рубцовтың асырған добы аут. 13-10. Тілеулінің өзі допты ойынға асыратын болады. Ақырын асырып отыр жақсылық. Тура орталық шептегі талас. Ойын жалғастыра беруге. Тасқын Шарпов өткізді. Александр Дмитриев бірінші шектен шабуыл. Бұхалықтың добында қайтарып отыр. Ал Слободан Божичтің добы тосқауылға дейді. Екінші мәрте қатарынан Алексей Романько және Ғалым Үркінбаев. Бұл жерде Слободан Божичтің добын жауып тастаған екен. 14-10. Тараз командасының пайдасына. Жақсылық тілеулін. Жақсылықтың добын қайтарды Қайрат Қалинов. Өте жақсы шабуылды Қайрат аяқтап отыр. 11-14. Қайрат Қалинов өзі. Қайраттың қателеспесем 7-ші байы матч барысындағы Бұхалов. Бұхалов ақырғана асырып жүргісі келген еді. Слободан Божич. Енді 2-1-де ойыншы тұрған соң Слободанға да үйтіп соққы бағыттай жүретін қажет жоқ шығар. Ал Евгений Бұхалов қазір осы бір соққымен Олег Кондратенконы қапыда қалдырып отыр. 15-11. 15-11. 4 ұпай басымдылығымен Тараз жігіттері алда. Алексей Романьконың асырған добы бірінші лекпен шабуыл өте жақсы. Алайда Антон Плетневтің барттаған соққысы. Паркетке түсіп отырған жоқ. Екінші техникалық таймаутқа да Тараз командасы бірінші болып жетті. Бірақ бұл жолы еді Әулиеата әуе допшыларының басымдылығы 5 допқа тең. Антон Плетневтің соққысын көрдіңіздер соңғы болып. Алексей Романько допты ойынға қосуын жалғастырады. Алексейдің асырған добы Қайрат Қалинов екінші сызықтанда. Қорықпай Қайрат соққы бағыттауда. 12-16. Слободан Божичтің допты ойынға асырып жатқанын көріп отырмыз. Аут. Қазір турнирлік кешсе де бірінші орында Есіл командасы келе жатыр 13 ұпаймен. Тараз командасы екінші орында. Осы Тараз аренада өткен додада жағдайларын жақсартып алуға мүмкіндік бар еді. Қайрат Қалинов өте жақсы блок. Ғалым Үркінбаев тарапынан қойылған ...18-12. Бұхалов. Тараз екінші орында 7 ұпай мен, ал Қазхром болса 7-ші орында.
13-ші байда алып отыр Қазхром. Қазхромның еншісінде бір ғана жеңіс бар. Әзірше 6 кездесу. Егер бұл кездесуде Тараз жеңіске жететін болса, онда 2 ұпай алатын шығар. Ғалымыр Құмбаевтың соққысын қайтарып отыр. Слободан Божич пен Антон Плетнев келісе алмай қалды. Кім соққы бағыттайтын бұл жерде? Нәтижесінде доп ешкімге де бұйырған жоқ. Ұпай Таразға бұйырып кетті. 19-да 13 тайм-аут. Вячеслав Саралинов. Саралап тұрып бұл жерде ақыл кеңестерін берді, ең керекті деген дүниелерді айтты және паркетке өз жігіттерін қайта жіберіп отыр. Ғалым Нұркімбаев допты ойынға асырады. Ғалымның асырған добы біріншілікпен шабуыл жасауға болады. Слободан Божич есептегі айырманы қысқартып отыр. 14-19. Әзірше партиялар бойынша есеп 1-1. Бірінші партияны Қазхром командасы жеңген еді. Екіншісінде Тараз басын теңестірді. Ал үшінші кезең қазір өтіп жатыр. Александр Дмитриевтің асырған соққысы. Алексей Романько нүкте қоя алған жоқ. Ойнай беру керек. Жақсылық тілеуінен дайын болмай шықты. Өте жақсы блок. Жалғастыра беру керек. Романько артқа аут болған екен. 15-19. 4 топқа дейін қысқартта білді. ТНК Қазхром ойыншылары есептегі айырманы 31 жерде. Алексей Романьконың бақыттаған соққысы еді. Георгий Мамедов допты ойынға ақырын ғана қосты. Тілеулин әрең дегенде қайтарды. Слободан Божичтің құтқарған добын ары қарай ешкім жете алмады. 20-15. 5 ұпаймен Тараз командасы алды. Виктор Бекша шәкірттері екінші кезеңнен бастап сәтті ойнай бастады. Божич! Божичқа мұндай мүмкіндік бермеу керек. Ал берсең бітті дей бер. 16-20. Сречко Рейсич. Рейсичтің асырған добы қиын емес еді. Жақсылық тілеуінен алайда жақсылықтың да добын жауып тастап отыр. 17-23 не осы бір жерде Виктор Бекша таймаут алды. Керек бұл таймаут қазір. Виктор Бекша алған таймаутта аяқталып отыр. Бұхалов, Иманғалиев, Тілеулин, Үркімбаев, Дмитриев паркетте. Алла Сречко Рейсич қазір допты ойынға қосады. Рейсич, Антон Плетнев, Слободан Божич, Георгий Мамед, Қайрат Қалин, Тасқын Шәріпов өнер көрсетіп жатыр. Оп-оңай ғана доп секілдеді қазір. Тараз командасының ойыншылары бағыттан, бірақ ешқандай да ойыншы дайын болмай шықты бұл допты қайтаруға. Марат Иманғалиев
допты асырды Марат. Қайтарып отыр, біріншілікпен шабуыл Божич. Божичтің екінші кезең барысындағы төртінші байы жалпы сербиялық әуе допшы матч барысында қазір 12 ұпай алды. Қайрат Байбековті көріп отырсыздар. Орал волейболының түлегі жалпы Ресейге де барып бір жыл өнер көрсетіп қайтты. Конденсаттың сапты жастай жартылдаған еді. 22-де 18 ойыншы алмасып отыр Тараз командасының сапында. Марат Иманғалиевтің орнына Жақсылық Тілеулиннің орнына Жаслан Өтегенов шығып отыр. Жаслан допты ойынға асыратын болады. 26 жастағы әуе допшы. Шәріповке ешқандай қиындық жоқ. Божич блок. Блоктан сергілген доп. Тараз командасының айып алаңына түсіп отыр. 19-22 үш ұпай. Божич бүгін барлық доптарды салып жатыр. Қайрат Қалиновтың асырған добы аут. 22-19. Қазір Қайрат қарсыласқа ұпай сыйлай салды. Міне Божичті көрсетіп отыр. Команда сапындағы ең нәтижелі әуе допшылардың бірі. Романьконың асырған добы біріншілік және аут. Антон Пулетнев соққы бағыттаған еді. 24-19. Сетбол қазір 5-1-дей сетке нүкте қоятын мүмкіндігі бар. Алексей Романько тағы да допты ойынға қосты. Алу керек Алексейге. Марат үлгере алмай қалды. Өкінішке қарай 20-24. Шамалы ғана қалды және тайм-аут. Тараз командасының бас бапкері Виктор Бекші алып отыр. Міне осы бір жерде Георгий Маметов өткізіп жіберген еді. Айда Марат Иманғалиев жете алмай қалды. Сетбол. Қазхром командасының ойыншылары допты ойынға асырады. Слободан Божич. Слободанның соққысы және үшінші сет аяқталды. Үшінші сетті Тараз командасы өз пайдасына жеңіп отыр. Міне соңғы допты ойынға қосар кезде Слободан Божич қателесті. 2-1. Міне осылайша жамбылдық жігіттер қазір есептегі көрсеткіште алға шығып отыр. 25-22, 25-19. 22-25, 25-19, 25-20 есепімен аяқталып отыр әзірге. Үш кезең, енді біз сіздермен бірге төртінші кезеңді күтетін боламыз. Ну да, примерно то же самое мы наблюдали в третьей партии, что и во втором сете. То есть понемножку, по чуть-чуть, но прихватывал инициативу с каждым розыгрышем Тарас, выглядел немного поувереннее. И как результат отпраздновал успех. Партия под номером 3, 2-1. Последом идет команда Виктора Ивановича Бекша. И до победы в этом матче ей остается выиграть всего лишь один сет. Ну, учитывая то, что ТНК «Казхром» очень неплохо выглядел в стартовом сете, учитывая то, что здесь, в Таразе, команда тоже в целом выглядит неплохо.
Можно смело предполагать, что легкой прогулки хозяевам площадки ожидать не стоит. Самый яркий розыгрыш третьего сета. Как всегда, много задействовали в атакующих построениях. ТНК «Газпром» Слободана Божича. Но при этом нужно отметить то, как работал блок волейбольного клуба «Тарас». И в нескольких ситуациях, конечно, блокирующие, они очень важные очки своей команде принесли. Сирена, это значит, что все готово у нас к возобновлению встречи. Возвращается команда на площадку. Илья Кулова проверяет правильность заявленных расстановок. И все. Дают на сигнал о том, что поединок можно начинать. Первым подавать будет Тарас и, видимо, Дмитриев. Да, так и есть. Имангалиев, Уркумбаев, Тлиулин, Халов, Дмитриев, Романков. Все те же главные действующие лица на площадку Тараса. И плюс Кайрат Бекер. Даже без него. Либер чемпионом страны Дмитриев. Хорошая ведь была подача, очень неприятная для принимающей стороны. Но все-таки в нескольких сантиметрах, но за задней линией мяч приземлился. И ответный подарок от ТНК «Газпром». Ну да, может быть, перерыв между партиями немножко сбил команду с игрового ритма. Видим, что Дмитриев ошибся при подаче. Как «Газпром» Мамедов неудачный мяч в игру ввел. Блокаут. 2-1. Не получилось у Мангалиева спасти розыгрыш. Но справедливости ради стоит признать, что отскок мяча после того, как коснулся руку Евгения Пыхалова, был очень неудобным для Мангалиева. Там шансов по большому счету и не было до мяча добраться. Еще одна ошибка при подаче. В этот раз от Владимира Прокофьева. Обидно, когда на старте два подряд розыгрыша просто на ровном месте даришь сопернику. Жаксылык Тлиулин подает. Аккуратнее. Подачу исполнил. Блок. Не успела камера за точку падения мяча, но понять по радости игроков ТНК «Газпром» можно, что мяч улетел в аут. И Кайрат Калинов готовится к подаче. Быхалов. Блок сработал. Снова Быхалов. Этот раз помощнее пробивает. И этот мяч поднимает. И Мангалиев. Не очень была удобна передача, но не от Дмитриева она и следовала. Снова Быхалов. И с третьей попытки в этом розыгрыше Евгений Быхалов все-таки добивается своего. Был он настойчив. И получил желаемый результат. Но опять же, очень-очень цепко играл ТНК «Газпром» в защите. Даже этот мяч едва-едва шамтался не падение. Романку, у него неприятная подача, может он и планер исполнить. Блок сработал, очень здорово блок Тараза, Дмитриев и Уркумбаев.
Мяч в площадке. Хорошая атака. Вывели на открытый бросок. Показывают нам Антона Плетнева. Видимо, он атаковал. И 4-4. Не очень удобная была передача на Уркумбаева. И сам Дмитриев. Накрыли пайп, накрыли атаку первым темпом. Связующий все решил взять в свои руки. Получилось очень здорово. Мяч в площадке. 5-5. Этого номера Марат Имангалиев. Да, какая вариативность в атаке Тараса. И вот такое вот разнообразие еще Дмитрий предлагает. То есть, много задействует Божича в атакующих действиях ТНК «Костром», к этому сопернику может подстроиться, но когда связующие постоянно какие-то сам нестандартные ходы находят, когда у него очень большая ротация в линии нападения, конечно, для игроков соперника это жизнь усложняет чрезвычайно основательно. Уркумбаев на подаче. Переключая подача очень неплохая у него получилась. Здесь хорошая доводка и, соответственно, хорошая. Шесть тем. Мангалиев против тройного блока добивает своего Марата Мангалиев от рук блокирующих. Мяч улетает в аут. 8-6. Все-таки на первый технический перерыв Тарас уходит с небольшим преимуществом в счете. Но, что нельзя не отметить, ТНК «Костром» сдаваться не намерен. Руки просто так опускать не собирается. Это понятно из того, что мы видели на площадке. Сонымен Тараз және Қазхром командалары арасында кездесу төртінші кезең. Бірінші техникалық тайм-аутқа Тараз командасы бірінші болып жетіп отыр. Екі ұпай басымдығымен Виктор Бекша шәкірттері келген және Александр Дмитриев допты ойынға асыруға дайындалып отыр. Александрдың асырған добы Сречко көтерді және өзі шабуылды аяқтаған. Блок аут 7-8. Қазхром командасының ойыншылары ұпайды алып отыр. Сречко Рисич қазір допты ойынға қосуға дайындалуда. Рисичтің асырылған добы торға тигене дегенмен Бұхалов көтере білді. Марат Иманғалиев және Маратқа қарсы 2-1-дей блок. Слободан Божич және Антон Плетнев блок қойған екен. Таразы басы тең 8-8. Сречко Рисич екінші мәрте допты ойынға қосатын болады.
Өте жақын соқты, алайда тордан өте қойған жоқ. Сречконың екінші мүмкіндігіндегі добы. 9-8. Марат Иманғалиев. Әзірше Тараз командасының сапындағы 7 ұпайды алған. Өте жақсы қысқартылған доп. Бұл жерде Владимир Прокопьев. Командасының шабуылын сәтті аяқтап отыр. 9-9. Евгений Быхаловты көрсетіп отыр. Осы бір шабуылшының тосқауынан өтіп кеткен екен. Прокопьевтің бағыттаған соққысы. Бірінші лекпен шабуыл және тағы да блок. Өте жақсы блок. Слободан Божич тарапынан қойылған тайм-аут. Виктор Бекша тайм-аут алып отыр. Міне, ақырында болса да Қазхром командасы 4-ші кезеңдегі басымдықты өз қолына алды. Виктор Бекша мен Вячеслав Саралиновтың ақыл кеңестерін тыңдап. Ойыншылар қайтадан оралып отыр. Онда 9 Владимир Прокопьев. Марат Иманғалиев көтерді. Бірінші лекпен шабуыл және блок. Қайрат Байбек дер кезінде өз орнында. Ал екінші мүмкіндігінен Алексей Наманько командасының шабуылын сәтті аяқтап, Тарғазы басын теңестіріп отыр. Ал Владимир Прокопьев болса, алаңдағы орнын қазір либераға босатып отыр. Тасқын Шәріповке жақсылық. Тілеуулин әдеттегі емес, допты ақырын қосып отыр. Блок, бірақ бұл блокқа да қарап отырған жоқ. Слабыдан Божич тесіп өтті. 11-10. Қайрат Қалинов. Қалиновтың асырған добы Байбеков көтерді. Бірінші лекпен шабуыл Быхалов жалғастыра беру керек ойында. Романько блок аут емес. Блок жақсы жұмыс істеді. 12-10. ТНК Қазхром командасы алға шығып отыр. 2 ұпаймен. Әрине, Қазхром командасының ойыншылары да қазір біліп отыр. Бұл партияның маңызды екен. Егер осы партияны жеңетін болса, кешуші кезеңге дейін шығатын боламыз біз. Тағы да бірінші лек. Міне, енді ғана Алексей Романько командасының шабуылын аяқтады. Сәтті аяқтады. 11-12. Сречко Ристич назарларыңызда. Қазхром командасының сербиялық легионері. Көбіне дәл осы ойыншы және Слободан Божичтің ойынына байланысты Қазхромның ойыны жүруде. Аут допты ойынға қосу кезінде қазір Алексей Романько қателескен екен. 13-11. Ғалым Үкімбаев. Ғалым Үркімбаев қазір командасын жігерлендіріп отыр. Божич, Қайрат Байбек қайтарып үлгерді. Бірінші лекпен шабуыл және бұл допты, бұл шабуылды Ғалым Үркімбаевтың өзі аяқтады. 12-13. Иық тіресіріп, үзеңгілес қатар келе жатыр екі команда. Евгений Быхалов, ешкімде бұл матч барысында тәуекелге барып жатқан жоқ. Доптарының барлығында ақырын қосуда және ойнай беруге болады. Көтеріп үлгерді, қолын қойып. Сречко Ристич бұл допқада жауап қатып отыр. Екінші зықтан Қайрат Қалиновтың шабуылы нашар, сәтсіз. 13-13.
Евгений Быхалов екінші мәрте допты ойынға асырады. Божич көтеріп отыр. Ресич аут. Біреудің қолына тимесе Арман Қалиев дұрыс шешім шығарды. Аут болған екен және Тараз командасы қайта алға шығып отыр. Бұл жерде Вячеслав Саралинов тағы да тайм аут алды. Это сейчас вот это летит такой. Везде ворачивается. Ну куда нам вообще 20 сантиметров на цепь? Он сыграет. Там руки уже висят. Что за пикпит? Давай, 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 соберись, одно окно. Спокойно. Ты отдаешь, спокойно. Давай, давай. Давай. Ристичтің шабуылын көріп отырсыздар. Екі блоктың жанынан ұрған екен, бірақ паркетке түсіре алған жоқ. 14-13 Евгений Быхалов допты ойынға асырды. Божич қайтарып отыр. Торысындегі талас. Тараз ойыншылары мүлде дайын емес. Бұл соққыны қайтаруға. Ойыншы алмасып жатар. Құрымтаулық ұжымның сапында Алданжар Сүтінбеков алаңға шығып отыр. Допты ойынға осы үшін шыққан шығар 23 жастағы әуе допшы. Бұған дейінде Алданжардың паркетке шығып осылай допты ойынға қосқан сәттерімізді көрген едік. Вячеслав Саралинов қазір жастар тексеріп алғысы келеді. Марат Иманғалиев тұп-тура өзіне келе жатқан допты алдындағы допты ала алмай қалды. 15-14 қайта Қазхром командасы алға шықты. Алданжар Сүтінбеков тағы да допты ойынға асырады. Екінші мәрте енді мүмкін емес қой Мараттың. Екінші мәрте бірдей қателесі жоқ. Мүмкін екен Марат Иманғалиев қателесті. Ал Бәйбеков допты қарсыластың айбалаңына өткізу кезінде қателесті. Екінші техникалық таймаутқа Қазхром командасы 16-14 есебімен шығып отыр. Төртінші кезең барысында Вячеслав Саралинов шәкірттері Таразға қарсы тойтарыс беруде. Лайықты ойнауда. Алданжар Сүтінбековтің үшінші мүмкіндігі және Қайрат Байбек ақырында алды. Марат Иманғалиев шабуыл жасады және Марат түсірді бұл жолы допты. Екі мәрте бірақ бұған дейін Иманғалиев допты алу кезінде қателескен еді. Тағы да ойыншы алмасты. Алданжар Сүтінбеков алаңдағы орын босатқан екен. Ғалым Үркімбаев. Өте жақсы бірінші соққы ғалымның тарапынан орындалған. Тасқын Шәріпов қайтара алмады. 16-16. Ешкімде жеңілгісі келіп жатқан жоқ. Бұл сетте. Әрине, Тараз командасы ойыншыларының ойы түсінікті. Бұл осы аренада өткізіп жатқан ол. Қазір ғалымдың екінші соққы сәтті өтіп кетті. Слободан Божич қателесті. 17-16. Әуелі Тараз командасы Атырау командасымен суперкубок үшін кездесу өткізді және одан кейін араға бір күн екі күн салып ұлттық лигадағы ойындарын бастап кеткен еді. Әрине ойыншыларда шаршаңқы, сондықтан да ертерек аяқтағысы келеді. Ал ғалымның үшінші добы паркетке түскен жоқ. Қайтадан қосу керек екен. Арман Қалиевтің рұқсатынсыз қосып қойған бұл жерде ғалым допты ойынға.
Божич қайтарды, ойнай беруге болады. Ресич, блок-аут, блок-аут. 17-де 17 есеп. Александр Димитров назарларыңызда. Тараз командасының ой үйлестірушісі. Пастың барлығында осы азамат көтеруде. Георгий Маметовтың бақыттаған соқысы. Бірінші лекпен Жасылан Тілеулін. 2-ші мүмкіндікте Марат Иманғалиев допты баса салды тордың үстінен. 18-де 17. Екі қарсыласта бірін-бірін алысқа жібергісі келмейді. Александр Димитриев. Тасқын үшін қиындау емес. Риси жақсы блог еді. Бірақ ауытта кеткен екен. Жақсылық Тілеулінді көрсетіп отыр. 18-де 18. Бейне қайталауды көрейік. Бұл жерде жақсылықтың қолына тиіп док паркеттен шығып кеткен екен дегенмен. Босаң сөйтің әлі қажеті жоқ. Ал қарсы блок Владимир Прокопьев пен Қайрат Қалиновтың қойған добы блогы өте жақсы жұмыс істеді. 19-да 18 Қазхром алда, Виктор Бекша тайм-аут алды. Жалғасуда Қазхром және Тараз командалары арасындағы бұл үзілісті екі команданың да бапкерлері сәтті пайдаланды деген ойдамыз әрине. 19-да 18 Сречко Ресич та қазір жай беріп жатыр. Жақсылық Тілеулін Таразы басын қайта теңестіріп қойды. 19-да 19 Марат Иманғали. Мараттың асырған добын Ристич қайтарды. Божич. Слободан Божичтің қолы жүріп ақ тұр. Оң жақтан да, сол қапталдан да бұл 23 жастағы әуе допшының ұрған добын бәрі гол болып жатыр. 20-да 19 ойыншы алмасты. Қайрат Қалинов орнына қазір Қазхром командасының сапында Антон Рубцов кірген екен. Антонды екінші бір Антон Плетнев алмастырған еді. Аут. 20-да 20 Владимир Прокопьевтің көп өткен жоқ. Қайтадан ойыншы алмастырып жатыр Рубцов. Паркеттегі орнын Қайратқа тастады. Алла. Тараз командасының сапында да бір ойыншыны жаңадан кірген көріп отырмыз. Жасылан Өтегенов. Жақсылық Тілеулінің орнына кіріп отыр. Міне осы бір Владимир Прокопьевтің соққысы өткен жоқ еді. Жасылан Өтегенов. Допты ойынға қосады. Топтура орталық алаңға. Божич жаба алмай жатыр. Бұл жолы да жапқан жоқ Божичті. 21-де 20. Финишқа келетін тіке жол бұл енді. Қайрат Халинов. Қазір қай команда екі ұпаймен алға шықса, онда төртінші кезеңді сол ұжым жеңуі мүмкін. Байқалов ойнау керек, ойнау керек. Қайрат Байбековті дер кезінде допты көтеріп үлгерген екен. Божич, ұлдоп, аут. 22-де 20. Мүмкін әрине. Қазхром командасы осы бір жерден төртінші кезеңді де өз пайдаларына аяқтап кетуі
Тараз командасына қиын болады қазір 2-1-дей допты гол айырмасын қысқарту. Дегенмен Виктор Бекша шәкірттері бұған дейін де мұндай жағдайларда сәтті шығып жатқан еді. Қайрат Қалин асырған добы сәтсіздеу. 21-22. Алексей Романко. Қазіргі бір ұпай қазір Тараз үшін өте маңызды. Божич блоктан енді ғана өткізе алмады. Таразы басы тең. Кім ойнады бұл жерде блокта? Александр Дмитриев және оған Ғалым Үркімбаев пен Евгений Байхалов көмектескен екен. Тайм-аут. Вячеслав Саралинов алған екен. Георгий Мамедовқа Вячеслав Саралиновтың берген ақыл кеңестерін тыңдадыңыздар. Асықпай ойна, артыңа да қара дегендей нұсқаулықтарды айтып отыр. Міне өзінің төртінші мүмкіндігінен кейін Слободан Божич қателескен еді. Байхаловтың асырған добы бірінші қарқын және Александр Дмитриев қазір допты ойында сақтап қалуға дайын болмай шықты. 23-22. Слободан Божич допты ойынға қосатын болады. Қазір көрейік. Нартәуекелге барып жойқын соққымен береме. Иә, жойқын соққымен беретін секілді, бірақ көтеріп отыр. Байхалов ойнай беру керек. Тағы да Байхалов. Блок аут. 23-23. Евгений Байхаловтың өзі топтан қасырады. Орталық алаңға Божичқа берген еді, жабу керек. Бірақ жауып үлгере алған жоқ. Сречко Ресичті. 24-23. Сетбол. ТНК Қазхром командасының еншісінде сетбол және Антон Плетнев. Антон да Нартәуекелге барып жатыр. Осындай кезде әуелетіп қатты соққы жасады. Марат Иманғалиев соңына дейін ойнап үлгерді. Сречко Ресич, жақсы блок. Ғалым Үркімбаев пен Александр Дмитриев қойған еді. Демек біз ары қарай төртінші кезеңді көруді жалғастырамыз. 24-24. Тараз ойыншыларында өздері бір ух деп қалған шығар қазір. Әйтпесе 5-ші кезеңге өту қиын. Оның үстіне 2 мәрте 5 партиялық кездесулерді өткізген еді Виктор Бекша шәкірттері. Ғалым Үркімбаевтың асырған добы ай қарап жұлдыз санап отыр екен бұл жерде Тараз ойыншылары. Георгий Мамедовтың осындай бір әрекетіне дайын болмай шықты. 25-24. Сетбол. Георгий Мамедовтың өзі допты ойынға асырады. Мамедов Бәйбек қайтарды. Марат Иманғалиев Слободан Божичті қаралдаш қазір қайтарып үлгерді. Аут. 25-25. Ешкімнің қолына тиген жоқ екен. Қазір кімнің жүйкесі мықты сол ұтады. Александр Дмитриев тасқын көтеріп отыр. Аут. Сречко Ресич ерте қуанып қойды. 26-25. Бұл дегеніміз матч болды.
Біз осы ойын сәтін, ойын кезінде бірінші матч болды көріп отырмыз. Александр Дмитриев асықпай асырып отыр. Сречко Ресич, Айрат Қалинов және матч аяқталды. Құрметті көрермендер, матч аяқталды. 4 сетке созылған кездесу еді. 3-1 есебімен әулиеаталық әуе допшылар жеңіске жетті. 22-25, 25-19, 25-20, 27-25 есебімен бұл тартыс өткен кездесуге нүкте қойды. Және бұл Тараз Аренада өтіп жатқан ұлттық лиганың соңғы ойыны болады.